Қыс ортасында ірі қалалардағы дүкендер мен базарларда қияр мен қызанақтың бағасы шарықтап кетеді. Ал жылдың осы мезгілінде көкөністің басым бөлігі оңтүстік Қазақстан облысындағы жылыжайлардан жеткізеді. Бүгін осындай кешендердің бірін аралап көрген ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков осы мәселенің түп төркінін анықтауға тырысты. Мәселен, мына жылыжай былтыр қиярдың бір келісін орташа есеппен 180 теңгеден саудалаған. Дәл қазір келісін 400-420 теңгеден сатып жатыр. Астанаға дейін жеткенше әр келісіне 20 теңге жол шығыны қосылады. Оған арадағы алып сатарларды қосыңыз. Сонда елордаға жеткенше бағаның біраз шарықтайтыны айтпаса да түсінікті. Ал көктем шыға баға біршама арзандайды. Өйткені ол кезде өңірдегі 1000 гектардан асатын жылыжайдағы қияр мен қызанақ жаппай пісіп жетіле бастайды. Арасындағы делдалдардың болуы, сауданың дамымағандығы, логистиканың дамымағандығы міне біздің тауар өндірушілерге де және қалалық тұтынушыларға да үлкен зиян әкеліп отыр. Сондықтан ауыл шаруашылық саласындағы даму сұрақтарын айтып отқан кезде біз бұны комплексті, кешенді түрде қарауымыз керек.